Баршаңызға сәлем. Мен сіздермен үй жағдайында артық қоспасыз пісетін осындай керемет бисквиттің рецептісімен бөліскім келеді. Рецепт өте қарапайым, бірақ нәтиже сіз ойлағаннан да керемет. Видео барысында мен сіздермен ерекше лайфхактармен бөлісетін боламын. Алдымен каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Бисквитті дайындауға міндетті түрде миксер керек болады. Ал қажетті құрамдардан бізге жұмыртқа, қант, ұн және какао ұнтағы қажет. Ең алдымен ыдыстарымыз бен миксерімізді жақсылап құрғатып аламыз. Бисквиттің керемет болып шығуы ыдыстардың, тіпті қасықтардың құрғақ болуымен тікелей байланысты. Бірінші ұн мен какао ұнтағын жақсылап араластырамыз. Какао ұнтағы аса маңызды емес, бірақ бисквиттің өз формасын жақсы ұстау үшін өте жақсы көмектеседі. Мен сондықтан көбіне бисквитке какао ұнтағын қосуға тырысамын. Содан соң жұмыртқаның ағы мен сарысын, яғни ақ уызы мен сары уызын салқын күйінде ажыратып аламыз. Жұмыртқа салқын болған кезде сарысы жарылып кетпейді, екеуі жақсы ажыратылады. Жұмыртқаларды жарғанда оны ыдысқа соғуға тырыспаңыздар. Керісінше мен көрсеткендей жұмыртқаға қасық немесе шанышқы соғу арқылы жарса болады. Ақуызға сары уыздар араласып кетпеуі керек. Араласып кеткен жағдайда құрғақ қасықтың көмегімен алып тастау керек. Міне бәрін ажыратып алдық. Енді қанттың жарты бөлігін сары уызға қосып, қалған бөлігін ақ уызға біртіндеп қосып отыратын боламыз. Ақ уызды миксердің көмегімен ең жай жылдамдығынан бастап араластырып, ең соңғы жылдамдығына дейін ақ уыз көпіргенше араластыра береміз. Әр 2 минут сайын қантымызды қосып отырамыз. Мен 8 минуттай араластырдым. Ақуыз осылай ыдысты төңкергенде, қолмен ұстағанда ағып кетпей өз формасын сақтап қалуы қажет. Ең соңында сары уыздарды ағарып көпіргенге дейін жақсылап араластыратын боламыз. Ал енді сары уыздарды 2-3 бөлікке бөліп ақуызға қосамыз. Оларды осылай ақырын араластыру қажет. Сосын ұнды електен өткізіп араластырып отырамыз. Ұнды електен өткізген жақсы, себебі бисквит жұмсақ әрі үлпілдек болып піседі. Бисквиттің қоюлығы видеодағыдай болып шығуы керек. Ал енді асхана иелері үшін ең керемет лайфхак, егер сізде торт өлшемдері, яғни қалыптары жоқ болса, тура мен сияқты кез келген сырлы ыдысты пайдалана аласыздар. Мен бұл ыдысты дәл осындай 26 диаметр өлшемдеріменде болмағандықтан, яғни қалып болмағандықтан пайдаланып отырмын. Сізде қарапайым ақ қағазды ыдыстың табанына салу арқылы керемет бисквит пісіре аласыз. Ол үшін осындай ақ қағазға ыдыстың табан өлшемін сызып, қиып аламыз. Оны ыдыстың түбіне жайып, үстіне бисквиттің қамырын салып, видеодағыдай бетін тегістеп шығамыз. Енді қызып тұрған пешке 180 градуста 35-40 минуттай пісіріп аламыз. Әркімнің пешіне байланысты бисквит 30-40 минут аралығында піседі. Бисквиттің піскен-піспегенін арнайы осындай ағаш таяқшамен білетін боламыз. Мен арнайы қалың ағаш, яғни жуан ағаш таяқшаны пайдаланып отырмын. Тіс шықуға арналған ағаш таяқшалар өте жіңішке болғандықтан, олар бисквитке сұққан кезінде онша өзіне қамыр жабыстырып алып шықпайды. Сондықтан біз біле алмай қаламыз, ажырата алмай қаламыз. 30 минутта менде осындай нәтиже болды. Ағаш таяқшаға қамырдың бұлай жабысып шығуы бисквит әлі піспеген дегенді білдіреді. Біз бисквитті
қалың, жабық ыдыста пісіріп жатқандықтан бисквит ұзақтау пісуі мүмкін. Айтпақшы, бисквитті пешке салған соң 30 минутқа дейін пештің аузын мүлдем ашпаймыз, себебі беті ісіп келе жатқан кезінде бисквит қайтадан басылып қалуы мүмкін. Міне біздің бисквит тура 40 минутта пісті. Айналасын пышақтың көмегімен кесіп шығамыз. Бисквитті ыдыс ішінде ұзақ қалдырмаңыз. Ыдыста ұзақ қалдыратын болсаңыз, бисквит буланып, тымқыл болып кетеді. Содан соң тор темірге сілкіп түсіріп, 1-1,5 сағаттай суытамыз. Қағазын алып тастаймыз. Ыстық күйінде бисквитті кеспеңіз, ол кезде бисквит дұрыс кесілмейді. Міне бисквит толықтай суыды, сондай жұмсақ, иісі де керемет, үлпілдек, биік болып шықты. Бисквитті өзіңіз қалаған бөлікке, 2, 3, 4 бөлікке бөле аласыз. Бисквитті кескенде бірінші шеттеріне сызық сызып аламыз, айналдырып. Сосын шеттерін кесіп, ортасына қарай ең соңында жүреміз. Мен 3 бөлікке кесіп жатырмын. Өзі сондай жұмсақ, нәзік бисквит дайын болды. Рецепт ұнаған болса, пікір қалдыра кетіңіз. Сіздермен болған сымбатты асхана.